Бүгін қамыры өте нәзік, индиялық манты немесе жаппасай тамағын әзірлейтін боламыз. Ең алдымен қамырын дайында боламыз. 300 грамм ұнға, 1 жұмыртқа, 120 грамм су, кішкене тұз салып, қатты қылып қамыр елейміз. Үйін әбіттен қандырып, пакет немесе ұтысқа осылай бастырып тындырамыз. Жаппасайға кез келген көкеніс түрін пайдалануға болады. Қазанға май құйып, төртбұрыштап тұралған ет, және пияз, қызанақ, тұз салып, еттің өз сөліне бай отта 30 минут бұқтырамыз. Етіміз жұмсарғаннан кейін, сәбіз және 1,5 ас қасық томат салып, тағы да 10-15 минутқа қоямыз. Осы уақытта жақсылап тынып тұрған қамырымызды жұп-жұқа етіп жайып шығамыз. Қамырды жайып болғаннан кейін картобын саламыз. Негізі кез келген көкеніс түрін пайдалануыңызға болады. Мен сарымсақ және болгар бұрыштарын салдым. Подлиптің бетінен аспайтындай су құйыңыз және дәміне қарай тұз саламыз. Жұп-жұқа етіп жайылған қамырымызды жақсылап сұйық маймен майлап шығамыз. Осылай төртбұрыштап кесіп алыңыз. Подлип қатты қайнай бастаған кезде жаймаларды осылай бетінен бір-бірлеп салып шығамыз. Бәрін салып болғаннан кейін оттың астын бәсеңдетіп, орташа отта 20-25 минут пісіреміз. Осымен біздің индиялық мантымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, қамыры үлбіреп керемет болып шығады. Қамырдың осылай үлбіреп шығуы қатты иленумен және көп тынуға байланысты, яғни жайған кезде жұқа етіп жайыңыз.